Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы абсолютті және қатысты шамалар. Модуль, кәсіби модуль 01, кәсіби қызметке математикалық және статистикалық есептерді қолдану, ақпараттық жүйелер мамандығына. Оқытушы Есетова Мира Климов. Абсолютті және қатысты шамалар. Қарастыратын сұрақтарымыз абсолютті шамалар және қатысты шамалар. Олардың түрлері. Статистикалық жинақтау нәтижесінде жеке топтарды немесе барлық жиынтықты сипаттайтын қорытынды көрсеткіштер алынады. Қорытынды көрсеткіштердің түрлері. Абсолютті шамалар. Қатысты шамалар және орташа шамалар. Абсолютті шамалар – қорытынды көрсеткіштердің алғашқы түрі. Олар құбылыстардың мөлшерін көрсетеді. Абсолютті шамалар дербес және жалпы болып екіге бөлінеді. Дербес абсолютті шамалар жиынтықтың жеке бірліктерінің сандық белгілерінің мөлшерін көрсетеді. Жалпы абсолютті шамалар дербес абсолютті шамаларды қосу арқылы анықталады. Абсолютті шамалардың өлшем бірлігі. Табиғи өлшем бірліктері, мысалы килограмм, тонна, метр, квадрат метр, литр және тағы басқалар. Құн өлшем бірліктері, немесе ақшалай өлшем бірлігі, ол теңге, доллар және тағы басқа валюталарды өлшемі мүмкін. Және еңбек өлшем бірліктері, ол адам сағат және адам күн. Қатысты шамалар. Қатысты шама салыстыратын шама мен салыстыру негізінің қатынасы болып табылады. Қатысты шамалар нәтижесі мына түрде беріледі. Коэффициент, пайыз, промиль, децимиль және тағы басқалар. Қатысты шамалардың түрлері. Динамика көрсеткіші, жоспарлық тапсырманың көрсеткіші, жоспардың орындалу дәрежесінің көрсеткіші, құрылымдық қатысты шама, координация немесе үйлесімді көрсеткіші, интенсивті үдемелі көрсеткіштер, салыстырмалы қатысты шамалар. Осы қатысты шамалардың түрлеріне тоқталамыз. Динамикалық қатысты шаманы екі әдіспен есептейді. Базалық әдіс және тізбектік әдіс. Базалық әдіспен есептеу формуласы. Ол Y бөлінген Y1. Тізбекті әдіспен есептеу формуласы. Y бөлінген Y-1. Мына суретте көріп тұрғандарыңыздай, бізде бірнеше жылдардың мысалға көрсеткіштерін салыстыратын болсақ, ол Y1, Y2, Y3, Y4, Y5 және Y6. 6 жылдың көрсеткіштерін салыстырамыз. Демек, Y1 ол базалық жыл болатын болса, сол базалық жылмен келесі жылды салыстырамыз, келесі жылдың көрсеткішін. Және сол Y1-мен 3-ші жылдың көрсеткішін, 4-ші жылдың көрсеткішін, 5-ші жылдың көрсеткішін және 6-ші жылдың көрсеткішін салыстырып отырамыз. Бұл кезде базалық тәсіл деп аталады. Ал алдыңғы жылды осы есепті жылмен салыстырғанда, Y1-ді Y2-мен салыстырғанда тізбекті тәсіл пайда болады. Демек, келесі Y2-ні Y3-пен салыстырамыз. Әрі қарай Y4-ді Y3-пен салыстырамыз. Y5-ді Y4-пен салыстырамыз. Және Y6-ні Y5-пен салыстырамыз. Демек, бұны тізбекті тәсіл деп атаймыз. Қазақстандағы мұражайлар саны.
Сала 2013 жылдан бастап, 2019 жылға дейін мұражайлар саны берілген. Өлшем бірлігі бірлік. Сала 2013 жылы 198 мұражай болатын болса, 2019 жылы 231 мұражай бар екен. Сонда тізбекті тәсілмен және базалық тәсілмен осы көрсеткіштердің динамикалық қатысты шамасын есептеу. Бұл үйге берілген тапсырма сіздерге. Екінші жоспарлы тапсырма. Көрсеткіштің жоспарланған мәні мен оның өткен мерзімдегі нақты мәнінің қатынасын білдіретін шама. Жоспарлық тапсырма көрсеткіші тең болады. Көрсеткіштің жоспарланған мәні мен көрсеткіштің базалық мерзімдегі мәнінің ара қатынасы көбейтілген 100-ге. Үшінші көрсеткіш. Жоспардың орындалу дәрежесінің көрсеткіші. Көрсеткіштің есепті мерзімдегі нақты деңгейі жоспардағы деңгейге қатынасын білдіретін қатысты шама. Төртінші, құрылымдық қатысты шама. Жиынтықтың жеке бірліктерінің үлесін көрсетеді. Мысалы, жиынтықтың жеке бөлігін, жиынтықтың жалпы көрсеткішіне бөліп, 100%-ға көбейтеміз. Мысалы, 2020 жылдың басында Қазақстан халқының саны 18.638.200 адам болды деп санаймыз. Шамамен 18.638.200 адам деп алсақ, соның ішінде қала халқының саны 10.893.800 адам, ауыл халқының саны 7.738.400 адам болды. Осы мәліметтер бойынша ауыл халқының үлесін және қала халқының үлесін есептейміз. Мына формуланы орнына қоятын болса, жиынтықтың жеке бөлігі ол қала халқының саны 10.893.800, бөлінген жалпы жиынтық 18.638.200 көбейтілген 100-ге, осы екі көрсеткіштің ара қатынасы 58.47%-ді құрап отыр. Ал енді ауыл халқының санына келетін болсақ, 7.738.400-ді 18.638.200 жалпы жиынтықтың санына бөліп, 100-ге көбейткенде 41.53% шықты. Демек, ауыл халқының үлесі 41.53% болатын болса, қала халқының үлесі 58.47%-ді құрап отыр. Бұл көрсеткіштер бізге нені білдіреді? Бұл көрсеткіштер ауыл халқының саны азайып, қала халқының тұрғындары көбейгенін көрсетеді. Неге бұл диаграммамен де көрсетіліп тұр? Не? Қала халқының саны және ауыл халқының саны. Енді ер адамдар мен әйел адамдардың үлесін қарайтын болсақ, әйел адамдардың үлесі 51.5%-ді құрап отыр, ал ер адамдардың үлесі 48.5%-ді құрап отыр. Бұл жұмысы бойынша құрылымдық көрсеткіштер. Диаграммада көріп отырғандарындай ауыл халқының саны мен қала халқының үлесі көрсетіліп тұр. Салыстырмалы қатысты шамалар. Тас бір тектес шамалардың қатынасын көрсетеді. А объектісін сипаттайтын көрсеткіш, бөлінген Б объектісін сипаттайтын көрсеткішке. Демек бұл салыстырмалы қатысты шама. Назарларыңызға рахмет. Сау болыңыздар.